Қазіргі заманауи әзіл әлемінде вайн сүру сәнге айналғаны қашан? Қызықты видео жазбалар өзінің иелеріне, яғни вайнерлерге мыңдаған қаралымен қатар танымалдылық, табыстылық алып келеді. Ал Шымкенттегі ең танымал вайнер кім? Әрине, Зарина Нұржанова. 12 жасында ғана осы салаға бет бұрған Instagram жұлдызы бір жылдың ішінде қандай табысқа жетті? Қазіргі өмірі қандай? Және ең бастысы, танымал вайн болудағы құпиясы қайда жатыр? Бүгінгі сюжетте осы туралы айтатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Привет, девчонки. В общем, сегодня я прихожу в салон, и мне предлагают волосы по акции. Я такая, чё? И я была такая в шоке, да, но у меня русский грамматичный, вы не судите по только строкам. Вот, я постриглась, как вы видите, у меня теперь новый имидж, новая прическа, а это означает, что у меня новая жизнь. У меня еще новый молодой человек, извини. Зарина Нұржанова небәрі 13 жаста, нөмір 8-ші мектептің 8-ші сынып оқушысы. Оның инстаграмда 190 мыңға жуық фолловері бар. Ол кешкі ас басында мұғалімне жасалған пародияның өзін танымалы вайнер ететіні үш ұйықтасам да түсіме кірмеді дейді. Мен бірінші мама екеуміз кешкі асты іш болғаннан кейін өзіміз отырып әңгімелесіп жатқан кезде мен өзімнің мектептегі апайымды әшейін пародия қылып жасағанмын. Содан бері оны мама видеоға түсіріп апты да, и соны салып жіберді. Содан кейін оны танымал нелер, аккаунттар, яғни дудосер сияқтылар салды. Содан кейін бір күнде 3000-дай подписчик жиналып қалды. Содан кейін мен шабытым ашып кетті. Вайн түсіру кез келгеннің қолынан келетініз. Түсірілім үшін кәсіби техника мен жарық көзінің болуы шарт емес. Вайнерлер өзі түсіріп, видеоны монтаждап, басқалармен бөліседі. Мұндай істе Заринаға туған әпкесі мен сыныптастары көмектеседі. Оның айтуынша талаптары қатаң болмағанымен, вайн түсірудің де өз қиындықтары бар. Қиын жерлері, мысалы, адам жинау да, яғни кейбір адам келе алмай қалады, мысалы, мен досым келе алмай қалуы мүмкін. Сонысынан сәл қиынырақ, бірақ негізі барлығы жиналған кезде оңай түсіру. Басында мен енді сол вайн түсіруді бастаған кезде қабылдамайтын адамдар маған әртүрлі нәрселер жазады, яғни негативный комментарийлер жазады, бірақ мен оларға басында көңіл аударып, неге мен үйтіп жатырмын, бүйтіп жатырмын деп қалатын едім, бірақ қазір мен андай уже үйреніп кетесің ғой жылдан жылға ауысып жатқаннан кейін. Шым қаланың жас инстаграм жұлдызы қандай тақырыптағы видеоның көп қаралатынын және бір вайн түсіруге қанша уақыт жұмсайтынын айтып берді. Мам, пап, я с сегодняшнего дня сажусь на диету. Официально заявляю. Доча, ты что, серьезно, что ли? Ты так маму не пугай. Менің ойымша, яғни мен просмотр комменттерге қараған кезде, баламен қыздың немесе отбасындағы қарым-қатынастары туралы көп вайндарды жақсы көреді. Вайнды негізі түсірумен де 2 сағат, 1 жарым сағат алады. Ол вайн видеоларында өте ширақ және ерке көрінгенмен өмірде өте сабырлы және байсалдымын дейді. Мен бірінші кезде көшеде, яғни жүріп бара жатқам, сол кезде бір қыздар «Эмна Зарина ой» деді, содан кейін мен маңға енді ұнайды ол, бірақ мен өзімен сабырлы қызмын ғой соң. Содан кейін мен арғарайда әрине стимул, яғни шабытым ашылып кетті. Жас вайнер 3 жасынан бимен айналысады. Вайн түсіру арқылы әртістік қабілетін шыңдап жүр. Сондай ақ ол ән айтады. Бірнеше байқаудың жеңімпазы. Мұны білетін біз де Заринадан қонаққа де сұрадық. Желбіреп тұрған байрағын, тәуелсіздіктің айғағы, қаншама елдің аударған назарын. Бақытым бастан таймады, бұзылмай елдің қаймағы. Күн өткен сайын жайнады қазағым, туған ел, ел. Шарықта, қамықпа, қыранды қалықта, ұлы ел, ел. Шарықта, қамықпа, қыранды қалықта. Вайнер тағы бір құпиясымен бөлісті. Ол бірнеше өнерді қатар меңгергенімен де, болашақта сахна саңлағы емес, кәсіпкер боламын. Бұл уақытша хобби дейді. Дәл қазіргі арман мақсаты алтын белгі егер атану.
Болашақта мен көп сайтат маған өнер жолын таңдасай дейді, бірақ мен өзім өнер жолын таңдамын келіп жатқан жоқ, ол менің хобби ретінде, да? Ал негізі мен бизнеспен айналысқым келді. Мен өзім мектептен бірінші класстан бері тек қана 5-ке оқиым, сол мектепті 6 белгіге бітіргім келеді. Зарина мен сұхбаттан кейін түсірілім тобының көңілге көтеріліп қалғаны рас. Ол тек талантты ғана емес, айналасындағы адамдарды өзіне баурап алатын қасиетке ие. Жас өренге армандарының орындалуын тілейміз. Зарина Нұржанованың да жас толқын бағдарламасын көрермендеріне айтар тілегі бар. Отырар телеарнасының жас көрермендеріне мен тілейтінім бақыт тілеймін. Өзіңіздің өмірдегі жолыңызды табыңыз, орныңызды табыңыз, және оны ары қарай ашып, дамытып, танымал бола беріңіздер.